Бородули Хауданның 400-ден астам жас таланты өздерінің ең үздік деген әндерін гала-концертте ұсынды. Ауданда дәстүрлі айналайын фестиваль байқауы мәресіне жетті. Биыл оған 10 жыл толып отыр. 10 жыл бұрын Бородули Хауданында орта мектеп оқушылары мен шағын орталықтардың тәрбиеленушілері арасында айналайын фестиваль байқауы жобасы қолға алынған болатын. Мақсаты өнерлі жастардың өнерге деген қабілеттерін ашу, дарынды балаларға қолдау көрсету. Осы уақыт ішінде фестиваль ауданның сүйікті әрі басты шаралардың біріне айналған. 10 лет, может быть, не такая. Біреулер үшін 10 жыл мүмкін ұзақ уақыт емес шығар, алайда айналайын үшін бұл айтулы дата. Аталмыш іс-шара осыдан 10 жыл бұрын қолға алынып, дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Осы уақыт аралығында байқауға талай бала қатысып бақ сынады. Тәрбиеленушілеріміз Францияға барып, онда өнер көрсетіп қайтты. Балалардың басым көпшілігі шығармашылық жағынан шыңдалып, жарқын болашаққа қадам басты. Фестиваль бірнеше бөлімнен тұрады. Іріктеу кезеңі ағымдағы жылдың қаңтар айында өткізілген болатын. Оның барысында ұйымдастырушылар мен әділ қазылар алқасы ауданды аралап 32 мектепте болған. Жартылай финал мен ақтық сыннан өткендер іріктеудің ең үздік шығармалары енген гала-концертте ән шырқады. Оған жиыны 428 бала қатысты. Бұдан шыққан ұшқындар от болып жанып қазір дүниежүзінің үлкен-үлкен сахналарында өнер көрсетіп жүр. Сол үшін де мен бұны үлкен мақтанышпен айта аламын. Ендеше айналайын фестиваліне 10 жыл емес, 20-30 жыл болып, жылмен ғана есептемей, балаларымыздың дарындылығымен, таланттылығымен есептеп, Қазақстанымыздың келешегін жасайтын осы жастар, балалар деп түсінуіміз керек. 10 жылдың ішінде өте сондай өнерлі балаларға біз өте байымыз, өте біз бақыттымыз. Біздің міндетіміз болашақтан болашаққа деген. Сондықтан біз әрқашанда осылай балалармен жұмыс істеуге, әрі қарай жалғастыруға, қанаттарын әрі қарай ұстандыруға біз әрқашанда дайынбыз. Жергілікті тұрғындардың атап өткеніндей байқау балалардың шығармашылық тұрғыдан дамуына оң ықпал етуде. Соның арқасында жас дарындылар түрлі деңгейдегі жобаларға қатысып, байқауларда бақ сынауда. Жыл сайын балалар тыңғылықты дайындалып, фестивальді асыға күтеді дейді олар. Мы приехали с Новопокровской средней. Біз Новопокровка орта мектебінен келдік. Мен 6-шы сыныптың жетекшісімін. Қыздарым байқауға осымен 2-ші жыл қатысып отыр. Өздеріне ұнайды. Дайындыққа белсене қатысып жүреді. Жартылай финалдан өтіп, гала-концертке қатысып отырғанымызға қуаныштымыз. Айналайынды 10 жылдық мерейтойлармен құттықтаймыз. Мне очень нравится этот фестиваль Айналайын. Айналайын фестивалі маған өте ұнайды. Мұнда балалар өздерінің өнерлерін көрсетіп, қабілеттерін жан-жақты шыңдауға мүмкіндік алады. Олардың болашақтары зор деп толық сеніммен айталам. Ұйымдастырушыларға алғысымызды білдіреміз. Гала-концерт соңында қатысушылардың барлығына айналайын логотипі бар мүсіншелер, дипломдар мен мақтау қағаздар табысталды. Жеңімпаздар ендігі кезекте республикалық және халықаралық байқауларға қатысып өнер көрсететін болады. Гүлназ Қаукен, Анастасия Резцова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.